Ассамблея елдіктің өлшемі, еліміздегі тұрақтылықтың тұтқасы. Бұл елбасының Қазақстан халқы ассамблеясының жемісті жұмысына берген бағасы. Теңдесіз институттың Ақмола облысындағы өкілдігі бүгінде халықтар достығына сүбелі үлес қосып келеді. Қазір аймақта 100-ден астам ұлт пен ұлыс өкілдері тату тәтті өмір сүріп жатыр. Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Қазір мұнда ассамблея жылында өтетін шараларға қызу дайындық жүріп жатыр. Айта кету керек, облыста қандай да болмасын этномәдени орталық қоғамдық істерден шет қалған емес. Сондай белсенділердің бірі облыстық орыс қауымдастығы. Бүгінде бұл жас орталықтың құрамында 400-ге жуық адам бар. Мы все совместно работаем на благо нашего государства. Біз барлығымыз елімізде тұрақтылық пен бейбітшілік сақталу үшін еңбек етудеміз. Бұл тұстағы қоғамдық ұйымдардың алар орны айрықша. Сондықтан біз барлық шараларға атсалысамыз. Биыл ассамблея жылына орай қайырымды іс акциясын өткіземіз. Ойлаңызшы, әр адам жақсылық жасаса, қанша миллион ізгі іс болады. Жақсының жақсылығын айт нұры тасысын демей ме? Аталған этноорталық өздері өткізген қайырымдылық шараларының бірі үшін сый құрметке ие болды. Орталық мүшелері жаңа жыл қарсаңында науқас балаларды қуантыпты. Жаңа жылдың алдында осы орталықтың өздерінің айтуымен біздің облыстық балалар ауруханасында сырқат алып жатқан балаларды келіп жаңа жыл мерекесімен құттықтап, балаларға өздерінің сыйлықтарын берді. Ол дегеніңіз, бала ойлайды, ауруханада жатқанда ешкім оны жаңа жылмен құттықтамайды. Сырқат алып жатқан балалар өте қуанды Аяз Ата мен Ақшақардың ауруханаға келіп оларды жаңа жылдық мерекемен құттықтағанына. Қазір Көкшетаудағы достық үйінде 18 ұлттың этномәдени орталығы шоғырланған. Олар әрбір мереке сайын осында бас қосып тұрады, бір-біріне жылы лебіздерін білдіріп, достық пен бейбітшілікті жырлайды. Міне Көкшетау қаласында осындай үлкен дом дружбамыз ашылып, бәріміз сол әдемі дастархан шетінде отырмыз. Бәрімізге денсаулық, байлық, тыныштық. Еліміз аман болсын. Айта кету керек, жақындағыны достық үйінде ашылған тілдерді оқыту сыныптары бүгінде тұрақты жұмыс істеп жатыр. Қазір мұнда 8 ұлттың өкілдері өз ана тілін меңгеруде. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетау қаласынан.